Сәлем, достар! Сен бүгін мен әдеттегідей Батыржан. Және де, достар, иә, бүгін мен үлкен бір коттеджге не істейтін боламын? Обзор, точнее, иә, дұрыс, обзор және де бағасын беріп кететін боламын. Және де, достар, бүгін менің арнамда 2 апта бойы видео шықпады, ну, почти, иә. Ну, шықпаған себебі, қалай айтсам болады, ну, телефонға байланысты гигабайт жетпей қалды. Но бірақ та уже кішкене очищать еттім, енді жетеді деген ойдамын. Так, енді, достар, сол коттеджді маған арендовать етуге маған миллионер көмектескен болатын. Иә, миллионер. Кім мына видеоны көрді, сол енді білетін болады неге ол маған көмектескенін. Ал ол видеоны көрмегендер болса, көріп кетіңіздер. Мінекей, достар, коттедж. Бірақ та превьюдан көрген шығарсыздар, бірақ та артқы жақтарын көрмедіңіздер. Ал ендеше, мінекей. Так, ал, достар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, ну, бізде үй осындай болып шықты. Но сіздерге ұнады деген ойдамын сыртқы бейнесі. Так, ал ендеше, достар, так, о, так, ана жерде екен. Так, енді, достар, біз үйдің ішіне кірейік. Так, біріншісінен мынандай ступеньки, нормально, саты шығатын. Так, мына жерде вид жақсы, әсіресе мына тауларға. Так, жайт, үйдің ішіне кірейік. Так, ну, о, так, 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 мынандай не мынау, білмеймін, жарқырайтын рамка тұр мында. Так, аха, әдемі. Так, мында диван бар. Пока что маған үй ұнап жатыр. Так, мынау телевизор, только почему то мында мод қосылмаған. Так, достар, мен, так, қалай түссем болады? Міне, өйстіп өзім түсіріп алайын и селфи. Так, все, болды. Ну, вроде түсіп алдым. Ну, әдемі түстім деген ойдамын. Достар, түскен себебім, енді мен мұндай не үйде күн сайын түсе бермеймін. Так, мында, ну, сол заттар вроде арты, ну, әдемі. Так, мыналар істемейді екен. Так, енді мына жаққа керек. Бұл немене бәле? Так, аха, есігін жабамыз. О, алмазный меч! Так, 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 жайт, алмазный мечтер. Так, орындарына қояйық. Қалай бәрі тұрды? Аха, все, осылай тұрды. Так, о, мында сұмдықтар бар екен. Не бар ішінде? Так, так, анаған жетпейді. О, ешкім көріп тұрған жоқ та. Бұл, по идее, арендаға мен алдым үйді. Так, ну, вроде менікі болу керек ақшалар. Так, аха, мында, так, мынаны бүйтіп қояйық. Так, мында еще дивандар бар. Мынау немене бәле? Так, мынау диван, бір диван, әдемі көрініп тұр. Мынау да диван и мынау да диван. А, только мынау не? Так, мына, походу, төсек, иә. Ну, вроде әдемі. Так, ну, мына жерде суретке түссем, тоже әдемі кетеді. И все, болды. Так, достар, мен суретке түсіп алдым. Ну, достар, әзірше маған үй негізі ұнап жатыр, әсіресе мына бөлмесі. Но себебі бір жақтан мен бір стак изумруд таптым. Мынау не? О, походу, мына балкон. Так, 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 тез жабамыз. Мә, ауылға вид, көрініс. Так, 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 аха. Так, жайт, мінбей ақ қояйық. Мә, мына жақта ауыл әдемі көрініп тұр, балкон да әдемі. Так, аха, ей, жительдер! Так, ауыл не деген әдемі көрініп тұр. Жайт, достар, балконды көрдік. Но балконнан енді көрініс әдемі. Так, енді басқа бөлмелерді көрейік. Так, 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 қай бөлмелер бар әлі? Мына жақта, о, достар, айтпақшы, мында бірінші этажға түсетін жол бар екен ғой. Так, мен бұны байқамадым. Так, мына жерде бізде тамақ ішетін жер. Ну, вроде әдемі столы. Так, мында печкалар бар. Так, аха. Так, мында тоже сондай жарқырауық. Так, сундуктарда, походу, ақша жоқ та. Но вроде бұларда ештеңе жоқ. Жарайды. Так, мында, так, холодильник. Так, ну, вроде мыналар немене бәле? Так, жайт, бұларға назар аудармай ақ қояйық. Так, о, мында тағы, о, стоп, мында диван ба? О, достар, мына жерде бір қонақтар келгенде обсуждать етуге болады бір нәрсе. Так, мына жерде есік ашық екен. Бұл не? Так, мынау ванна сияқты. О, туалет. О, туалет. Е, жарайды, достар. Так, мынау умывальник. Так, так, так. Мына не? Е, мынау, стоп. Куст па золотой мына нубта? А, жоқ. Роговой коралл дейді. Мен уже золотой куст па деп нубтарға сатайын деп жатсам. Так, мынау енді бассейн. Так, ыстыққа қояйық. О, ыстығынан кетіп жатыр десе. Так, жарайды, бұл жақтан шығайық. Так, әзірге балл, достар, мен 8/10 беремін. Так, о, так, мында немене бәле? Походу, мынау машина. Так, машина, только без модсыз. Модсыз жасалған. Так, ну, модсыз жасауға мынау әдемі көлік деп ойлаймын. О, анда, достар, сундук тұр. Так, сандықты ашайық. Так, ішінде не бар? О, все, 10 деген балл беремін. Себебі мен мұнда екі изумруд тауып алдым. Но, вроде машина әдемі. Так, е, әдемі. О, мында еще плюс көрініс бар далаға. Так, ну, вроде жақсы. Так, енді, достар, біз бүгін бүкіл үйді, коттеджді қарап шықтық деп ойлаймын. Енді только шығатын жағы қаяқтан? А, мына жақпен шығады ғой бұл ана. Так, мына жақтан шығады екен ғой бұнда. Так, достар, мен бұған 10 балл беремін. Сіздер неше бересіздер? Комментарийға жазып кет. Ой, аяғым ай, қатты секіріп қойды. А, ну, жарайды. Так, достар, міне үйдің өзі, сыртын қайтадан көрсете салайын. Ну, вроде әдемі. Тағы да жақсылап бір қарап шықсаңыздар. Так, ал, достар, сіздермен бүгін болған мен, Батыржан. Сәлем, сау болыңыздар. Айтпақшы, достар, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сәлем, сау болыңыздар.